қалалық ішкі саясат бөлімі орталық кітапхананың ұйымдастыруымен ауған соғысының ардагері Иманбаевтың туған үйінде еске алу рәсімі өткізілді. Кеңес әскерінің ауған жеріне шығарылғанына 30 жыл толуына орай жерлесіміз Мұрат Иманбаевты еске алу шарасында ауған соғысының ардагерлері, тұрғындар, зиялы қауым өкілдері қатысты. Құран бағышталып, естеліктер айтылды. Ауған соғысының жеріне мен үшін болғанына ұйымдастырылып жатқанына шынайы әкімшілікке рахмет алғысымды айтамын. Елесімді еске алып жүргеніме рахмет. Бауырымның орын ешкім басалмайды, ешқандай ешбол қайтып келмейді ғой енді. Дегенмен де кейінгі жаңағы еске алып келіп ескеріп жатқандарына рахмет. Кентау қаласының көшелер жобасы аясында қала көшелерінің есімдері берілген тұлғалар мен қала тұрғындарын таныстыру мақсатында ұйымдастырылып отыр. Жоба аясында мына бүгінгі іс-шарамыздың алғашқы күні мына ұйымдастырып отырды. Бүгінгі іс-шарамыз Мұрат Иманбаевқа арналған жерлесіміз және арналған көшемізге арналған еске алу кешімізді ұйымдастырып отыр. Оның мақсаты қаламыздағы еңбек сіңген ардагер тұлғаларымызға арналған мақсатта және соны қала тұрғындарға насихаттау мақсатында ұйымдастырып отыр. Мұрат Иманбаев 1987 жылдың 31 қаңтарында Ауғанстандағы Синтчарай елді мекенінде болған ұрыс барысында қаза тауып көрсеткен ерлігі қайсарлығы үшін Қызыл Жұлдыз орденімен марапатталған. Шарада батыр өмірінен сыр шертетін арнайы кітап көрмесі көпшілік назарына ұсынылды. Жандос Сәмір, Тұран Түркістан.